Өзгені құтқару үшін өз өмірін қатерге тігу кез келгеннің қолынан келе бермейтін ұлы ерлік. Ел ішінде жанын шүберекке түйіп, дәл осындай батыл қадамға барған жандар аз емес. Батырлардың бірі досын суға кетуден сақтап қалса, енді бірі жарық дүниеге сәбидің амансау келуіне септігін тигізген. Алғыс айту күніне орай олардың ерлігін өзгелерге үлгі етіп, жақсы адамдарды жақынырақ таныстырғалы отырмыз. Ақжайық ауданына қарасты Қарауылтөбе ауылының тұрғыны Аслан Орахаевты бүгінде ауылдастары ерекше мақтан тұтады. Тайпақ жалпы орта білім беретін мектебінің 10-шы сынып оқушысы былтыр жазда досын ажалдан аман алып қалды. Айтуынша, жазғы демалыс кезінде достарымен бірге жайыққа шомылуға барып, оқыс оқиғаға тап болыпты. Арғы жағаға жүзіп шықпақ болған досы Шыңғыс өзеннің ортасына келгенде бата бастаған. Аслан ойланбастан құтқаруға шешім қабылдапты. Бұл ісін өзі ерлік деп санамайды. Еш ойланбастан көмекке баруға ұмтылдым, жаға алып шығуға тырыстым. Сол кезде ойыма ештеңе келген жоқ, бар ойым жаға алып шығу ғана болды. Алып шыққаннан кейін бір жеңілдегендей бір сезімде болдым. Досым тірі қалғанда бір жеңілдегендей сезімде болдым. Мен өзім ерлік деп сезінбеймін, өйткені мен орында болса әр адам көмектесуге ұмтылатын еді. Ержүрек ұлдың ерлігі ескерусіз қалмады. Төтенше жағдайлар министрлігі Асланның кеудесіне арнайы медаль тақты. Сондай-ақ аудан және облыс басшылығы марапаттады. Батыр жеткінші қайсарлығы мен батылдығы үшін жыл үздігі 2021 жастар сыйлығына лайықты деп танылды. Ең бастысы өзі туып өскен ауыл тұрғындары мен өмірін арашалап қалған досының ата-анасының шексіз алғысына бөленді. Қасындағы дос Аслан болмаса, манағы енді көрместей болармыз. Енді біріншіден манағы Аслан баламның бұл енді байсалдылығы, салқынғандығы деп ойлайым. Манағы сондай жағдайда қорықпай менің баламды құтқарып қалғаны. Бұл ер мінезді бала деп ойлайым. Өзінің сондай бір мінезін көрсетіп, ер мінезін баламды арашалап қалды. Сол үшін мана біріншіден ата-анасына көп-көп рахмет айтамын. Осындай ұл тәрбиелеп, Нұрлан мен Баршагүлге. Осындай мінезді манағы ер балаға тән жақсы қасиеттерін тәрбиелеп, осындай керемет ұл тәрбиелеп отқанына көп алғысым шексіз. Бүгінде Асланның ерлігін ұстаздары өзге шәкірттерге үлгі етуде. Ортасына сыйлы, мінезі байсалды, ата-анасына қамқор ұлдың болашағынан мектебі ғана емес тұтас ауылы зор үміт күтеді. Мектепте көптеген үйірмелерге қатынасады, әсіресе спорттық үйірмелерге қатынасады. Сол спорттық үйірмелер арқылы шыңдалды. Әл-Фараби ойшыл атамыздың мынандай бір сөзі бар. Тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашауы деген. Сол сияқты осы бағытта Аслан өзінің отбасында алған тәрбиесін, мектептегі ұстаздарының берген тәрбиесін бір-бірімен ұштастырып, сол алған тәрбиені өзінің білімімен де ұштастырып, бүгінде үлкен азамат болып өсіп келе жатыр. Асланның болашағына біздер зор үміт күтеміз. Ақтөбе қаласында тұратын Жолдасбаевтар әулеті айтулы мейрам қарсаңында қыздары Нұрсаяның жарық дүниеге келуіне атсалысқан ақсайлық азаматтарға шексіз алғыс айтуда. Ақпанның 6-сы күні Орал Алматы бағытындағы жүрдек пойызда келе жатқан Айызы Жолдасбаевыны кенеттен толғақ қысыпты. Ақсайдан енді асқан тұста тоқтаған пойызға дейін күрттік қар. Шақырту бойынша оқиға орнына бірінші болып станция бастығы Мұқатай Аяпов жетеді. Жедел жәрдем кіре алмасын сезген полиция подполковнигі науқасты аудандық ауруханаға дейін жеткізуді өз жауапкершілігіне алған. Начальник поездан сұрадым. Өзім алып кете берейін, скорый келгенше бәрі скорый кіре алмайды. Көтеріп алып, менің машинаммен больницаға апарып тастайды. Потому что мен ішіне кіріп қараған кезде әйел адам ауырып жатқанын көрдім. Көтеріп, күйеуіммен бірге көтеріп, машинаға отырғызып алып келдім. Больницада врачтарға тапсырдық. Аудандық ауруханада жүкті келіншекке шұғыл түрде кесір тілігі жасалады. Отаға кәсіби білікті дәрігерлер мен медбикелер қатысып, ана мен бала өмірін сақтап қалуға атсалысқан. Операция алған уақыттан 4 минуттан кейін 2 килограмм 720 грамм салмақпен қыз бала дүниеге келді. Бойы 44 сантиметр. Уақытлы жаңағыдай диагнозды нақты қойып, уақытлы көмек көрсетілген арқасында әйел де нәресте де аман есен үйлеріне шығып кетті. Сапарда жүріп жарық дүниеге келген қыздарының есімін ата-анасы аудандық аурухана дәрігерінің құрметіне Нұрсая деп қойыпты. Ол әулеттің 4-ші сәбиі. Қазіргі таңда ана мен баланың денсаулығы қалыпты. Қызымызды сол түні авиаперевозкамен
Урал қаласына әкелді. Қызымыз 5 күн реанимацияда болып, аман сау шығып, қазір қасындамыз. Барлығы жақсы. Подполковник Мырзаға, барлық Ақсай қаласындағы, Урал қаласындағы барша дәрігерлерге біздің отбасымыздан үлкен-үлкен дұғай рахмет айтқымыз келеді. Отбастарыңызға амандық, елдеріңізге береке, жұмыстарыңызға тек жақсылық тілейміз. Ерлік ескерусіз қалмайды. Әсіресе алғыс арқалағандардың есімі елге үлгі. Әр жақсылықтың өтеуі жүрегі ізгі жандарға мың есе боп оралатыны тағы бар. Бастысы жақсылық жасаған жандарға алғыс айтуды ұмытпайық.